Дойду правительствата быйыл 2016 сылыкки саңарын түмігінен пенсияны қаттан ағыбы проғынырытар. Бұтығынан пенсионны саланы илер вице-премьер Ольга Голодец етінерді. Пенсия тұғынан соқуңа экономика онна социальны сайды балғынятын учуаттан сыл бастықыңырын түбіттерінен қаттан индексация ұңылын сөбден сұрулар. Быйыл 2 қаттан ағы оннугар Россия пенсионердергар бір кәмелдіақ төлебір ұңылын сөбден етінерің ұңылығда. Оның қаттан ағы әбетер бір кәмелдіақ көмі ұңылар бұп Дойду президенті әбетер премьер-министр бұғарықты ақтар. Дмитрий Медведев өлі министерсті бәтігер балаған ұйын маңнайғы күнігердері пенсияны индексациялағыңа резервені лоқтур тұғынан жағал бербіте, маңнан аң дойдуға 137 миллиард солковай ірденер. Ольга Голодец бәлетерінен чөп-чөтімік 200 неделі ұстата. Тақсықтақ.